Қайырлы күн, бүгінгі сабақ жай бөлшектерді азайтуды үйренетін боламыз. Жай бөлшектерді азайту дегеніміз, мәселен, бөлімі бірдей жай бөлшектерді азайту үшін азайғыштың алымынан азайтқыштың алымын азайтып, оны алымына жазамыз. Ал бөлімі сол күйінше өзгеріссіз қалады. Формуласы n-нен a минус n-нен b, екеуінде де n болып тұрғандықтан n-нің өзі жазылады. Ал алымдарын айырмасын мәнін жазатын боламыз. Алымына, мәселен 9-дан 7 азайту 9-дан 5-тен 9, екеуінде 9 бөлімі бірдей болып тұрғандықтан 9-дың өзі жазылады. Енді алымдарын азайтып, нәтижесін алымына жазамыз. Себебі ортада азайту амалы тұр. 7-тен 5-ті азайтам, нәтижесі 2. Сонда жауап 9-дан 2. Тағы бір мысал келтіріп жіберейік. 20-дан, мәселен 20-дан 18 бөлімдері бірдей жай бөлшектерді азайтуға. Азайтылған 20-дан 11. Осы жай бөлшекті қалай азайтамыз? Бізде бөлімдері бірдей болып тұр. Бөліміне қарасақ бірдей, демек бөлімі өзгерісі жазылады. Ал алымына жазу үшін мен алымдарын айырмасын жазамын. Яғни 18-ден 11-ді азайтамын. Жауабы бізде 7 болады. Сонда 20-дан 7 шығады. Келесі, егер бізде бөлімдері әртүрлі болған жағдайда қалай орындаймыз? Мәселен, 6-дан 4 азайту 27-ден 1 деген айырма берілсін. Бұны азайту үшін біз қосуда қалай орындадық, дәл солай айырмада да орындайтын боламыз. Яғни 6 мен 27-нің 2 ойесін табамыз. 2 ойесін табамыз. 2 ойесін табу үшін еске түсірейік, біз қалай табушы едік, не істейтін едік? Әрине, оны жай көбейткішке жіктейміз, 6-ны да жай көбейткішке және 27-ні. 6 2-ке бөлінеді, яғни екінші бағанда жай сандардың көбейтіндісі тұру керек. 6 2-ге бөлінеді, 2 жай сан 3, 3-тің өзі жай сан болғандықтан ол тек қана 3-ке бөлінеді 1. 27. Бұл бізде құрамаса, мұны да жай көбейткішке жіктеп аламыз. 27, 2-ке 7-ні қоссам 9, демек ол 3-ке бөлінеді. 27-ні 3-ке бөлсем 9. 9 құрамасан 3-ке бөлінеді. 3, 3-тің өз жай санның өзін жазамыз. Демек, 3-тің кубы. 2 ойесын табу үшін біз ең үлкен дәрежесін алатын едік. Мұнда 3 бар, 1 дәреже, мұнда 3 бар, 3 дәреже. Демек, мен 3-тің 3 дәрежесін алушы едім. Көбейтілген. Мұнда 2 бар, мұнда жоқ. Мұнда 2-нің 1 дәрежесі ғана. Соны сол күйінше аламын. Сонда 3-тің кубы көбейтілген 2. Яғни 27-ні 2-ге көбейтсек, бізде 54 болады. Сонда 6 мен 27-нің 2 ойесі 54. Жазып аламын. Мұнда 54-ті осы тапқан санымды. Енді тоқтауыш көбейткіш жазам. Яғни мұндағы жазған саным 6-ға көбейткенде 54 шығу керек. Яғни 54-ті 6-ға бөлсем, менде жауап 9. 54-ті 27-ге бөлсем, жауап 2. Демек, тоқтауыш көбейткіш 2 болады. Енді алымдарын айырмасын жазуға болады, себебі біз ортақ бөлімге келтіріп алдық. 9-ы 4-ке көбейтсем 36. Азайту 2-ні 1-ге көбейтсем 2. Демек, жауап 54-тен 34 болады. Бұл қысқарылатын бөлшек. Егер бөлшек қысқарылатын болса, онда қысқартып жазамыз. 36, 32, 34 пен 54 2-ке бөлінеді. 17. 54 2-ке бөлсем 27. Жауап 27-ден 17 шықты. Ал егер енді біз бүтін сандардан жай бөлшекті қалай азайтамыз? Ол өте оңай. Мысалы, мұнда 4 бүтін бар, мұнда бүтін жоқ. Егер бүтін болса, осы 4-тен осы бүтінді алатын едік. Мұнда бүтін жоқ, онда 4. 4-тен
біз мұнда жай бөлшек жоқ қой, азайта алмаймыз, бүтін сан болып тұр, иә. Ол үшін ең оңай әдіс 4-тен 1 бүтінді ойша алып тастаймыз. 4-тен 1-ді алсақ 3 бүтін. Сосын мұндағы бөліміндегі санды жазамын. Ал мұнда алымына, осы бөлімінен алымын азайтып, нәтижесін жазамын. 7-тен 3-ті азайтамын, 4 болды. Жауабы 3,7-тен 4. Демек, бүтіннен біреу алып тастайсыз, жазасыз. Бөлімін өзгеріссіз қалдырасыз. Бөлімінен алымын азайтасыз, алымына жазасыз. Келесі, егер аралас сандарды қалай азайтамыз? Ол үшін біз бүтіннен бүтінін азайтуымыз керек, нәтижесін бүтініне жазамыз. Бөлімін, егер ортақ бөлім келмей тұрса, яғни бөлімдер әртүрлі болса, онда ортақ бөлімге келтіреміз, алымнан алымын азайтып, нәтижесін алымына жазамыз. Мәселен, мұнда 3-тен 1-ді аламын, бүтіннен бүтінді алдым, 2, 2-ні жазып қоямын. Ортақ бөлім беруім керек, 6 мен 8-дікі, 6 мен 8-дің 2 ойысы, мысалы 24, 24-ті жазып қоямын. 24-ті 6-ға бөлсем, нәтиже 4. 24-ті 8-ге бөлсем, нәтиже 3. Енді тоқташ көбейткішті алымына көбейтіп шығамын. 4-ті 4-ке көбейтемін, 16. Азайту. 3-ті 2-ке көбейтемін, 6. Нәтиже 2 бүтін 24-тен 10. Қысқарылатын бөлшек, яғни екеуі де жұпсан болып тұр. Демек, 2-ге қысқартып жіберемін. 24-ті 2-ке бөлсем, 12, 10-ді 2-ке бөлсем, 5. Жауап 2 бүтін 12-ден 5 шықты.